Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін біз сіздермен тау етінен ең жылдам дайындалатын бургер түрін жасаймыз. Қайырлы таң, таң хабар бағдарламасын көрермен қалдарыңыз қалай? Деп әңгіме сұрап кетсең, әрине әдеттегіде қалжың ғой. Бізге керек азық түлікті көріп, дайындап алсаңыз бастайық. Бірінші тауық етін асықпай тураймыз. Тез турауға болмайды, асықпай жаймен. Осылай тураймыз. Кейін ыдысқа салып үстінен жұмыртқаны қақ ортасынан бөлеміз. Сосын крахмал, тұз-поз, бұрыш-мұрышын қосамыз. Айтпақшы, біздің аспаз маржан тауық етінен котлет әзірлеу үстінде. Ай, негізі айтпасамда түсінікті ғой. Міне, осылай араластырып алғаннан кейін қызып тұрған майда қуырамыз. Ыстық екені! Сосын бар ғой, ірімшікті жіңішке етіп турап, пісіп жатқан котлеттің үстіне қоямыз. Дәл осылай, 1-2 минут қуырыңызда оттан алыңыз. Ал бургердің ең маңызды ингредиенті. Әрине бөлшке, тоқаш, нан. Біз бұл жолы ең кішкентай майдасын тауып алдық. Оны екіге бөлеміз, сосын бөлшкенің үстіне пісіп тұрған котлетті қоямыз. Әрі қарай қап, қызыл қызанақты жайғастырамыз. Оның үстіне жалпиған жасыл шөпті қойып, бөлшкенің екінші жартысымен бетін жабамыз. Сосын ағашпен қыстырып қойсаңыз болады. Ой, маржан әпше, тәбетті ашып жібердіңіз ғой. Ох, мына бургердің иісі мұрнымды жарып барады. Міне осымен бургеріміз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.